Ассаламу алейкум. Мен поликлиникада, Хожин районында көп тармақты поликлиникада гинеколог, детский гинеколог, қызлар гинеколог болып істеймін. Мен пациентімда 2 жылдан бері көтермей жүрген бір келіншек бар еді. Бірінші айында ішкен уақытында Райхан апа айтқан уақытында мен сенбей, қой мен оны алып барғанда қандай эффект береді деп сенбей, онша не қылдым мен. Кейін мына бальзамды алғаннан кейін ішек болмаған қуанып звонить етіп, мама жаңағыдай сондай тесттің несі де положительный шықты. Мен қатты қуанып тұрмын. Дағы менің достарым бар еді, көтермей жүрген соларға да алып берейік деп айтып, звонить етіп қатты қуанып жатыр. Мен рахмет айтаман Райханға, сонша қарасып, неғып тұрған, не мәслихат бергеннің бәріне рахмет айтамын. Қандай сроктар? Қазір 7 неделя болды деді, 6-7 неделя деп айтты. 2 жылдан бері көтермеген екен. Қанша уақыт ішкенде бальзам? Ол 1 ай ішті. 1 ай ішті да, жарты курс.